Ассалаумағалейкум достар, бүгін кәсіпкер құпиясын кімнің кәсібін көрсететін боламыз. Сол туралы не түсіреміз дұрығы? Көріп тұрғанда бүгін фура жалпы логистика туралы түсіретін боламыз. Логистика туралы не ол? Мысалы жүкті қайыққа апаруға болады. Және ол арқылы қанша ақша табуға болады. Кім оның зардабын шегеді, кім оның пайдасын көреді, бүгін білетін боласыздар. Егер де осы видео ұнаған болса, лайк басыңыздар, болмаса дизлайк басыңыздар. Комментарийға міндетті түрде жазыңыздар. Егер біздің минусымыздар болса, біз сізді көтереміз. Жалпы достар, таратыңыздар. Егер осы видео керек болса, видео ұнаған болса, міндетті түрде таратыңыздар. Бұл кезде адамдар звондайды да, қай жердесің деген кезде, Шымкенттенмін деген кезде, сен кәдімгідей болсың ар жақта деп ше. Күніне қанша звонок түседі? Средний, орта есеппен 20. Ең кемі 5000 теңге. Ең кемі 5000 теңге. Bir günde получается где-то 15-20 мың теңге сылық. Иә, болады. Беймарал табу болады. Bir ayda 600-700 1 миллион теңгеге дейін табу болады. Стабильно 500 мың. Стабильно 500 мың. Ары қарай өзіңіз жақсы жұмыс істесеңіз, миллион да табуға болады, миллионнан асыруға да болады. Араңдағы достарың кітап оқу керек және өмірге благодарный болу керек қой өмірге. Сол кезде өзі келеді өздеріңізге. Ал құрметті достар, мына Бакенің офисіне келдік. Баке, бұл саламен айналысқаныңызға қанша уақыт болды? Bir жылдан асты. Bir жылдан асты, иә. Бұл салаға негізі қалай келдіңіз? Бұл салаға бір таныс бала үйреткен, қалай жұмыс істеу керек екен. Енді ол кезде жұмысым жоқ еді, ол кезде карантин кездері, карантин соңғы кездері, жұмыс жоқ, сол кездер осындай табыс мүмкіндігі бар деп, табыс көзі бар деп көрсетті. Сөйтіп, өзім қолыма алдым, түсіндім ол жерде ақша табуға болатынша. Bir günde қанша клиент қабылдайсыз? Енді бір 20-дан асады. Bir клиенттен средний қанша чек қалады, қанша маржа қалады? Енді 20 клиенттің арасындағы воздух дейді ғой. Оның ішінде воздухы фильтрден өткен енді нақты келгені 3, 4, 5 адам. Bir клиенттен 20 мың теңге. Ең кемі 5000 теңге. Ең кемі 5000 теңге. Bir günde получается где-то 15-20 мың теңге сылық. Иә, болады. Беймарал табу болады, иә. Bir ayda 600-700 1 миллион теңгеге дейін табу болады. Стабильно 500 мың. Стабильно 500 мың. Ары қарай өзіңіз жақсы жұмыс істесеңіз, миллион да табуға болады, миллионнан асыруға да болады. Клиент қай жерден келеді сізге? Басқа қалалардан көп қой, жүк тасымалдайтын адамдар көп. Жоқ, имеется в виду жаңағы OLX-тен ба, основной лид, поток клиенттің. Енді рекламадан келеді ғой, қай жақтан ол құпия ғой. Болат, логистикаға жалпы не кіреді? Фурадан бөлек, мысал, жүк көліктерден бөлек. Негізі жүк көліктен бөлек ол ЖД перевозкалар кіреді, морские перевозки, авиа перевозка кіреді. Яғни, ол негізі логистикаға ол жүкті іздеу де кіреді, негізі. Жүкті іздеу, жүкпен келісу, алып келу, оның барлығы логистикаға кіреді. Негізі толық атауы да логистиканың. Ал біздің жұмыс көбінесе экспедиторство деп айтсақ болады. Себебі біз тікелей, яғни сол машинаны, сол жүкті, сол от пункта А, яғни пункт Б-ге жеткізу. Ол экспедиторство есептеледі да, негізі. Логистермен жұмыс жасаған сіздерге ыңғайлы ма? Конечно, ыңғайлы. Қай жағынан ыңғайлы? Жұмыс основной логистларда ғой қазір. Сол. Клиенттерді қай жақтардан аласыз? Логистерден бөлек? Логистерден бөлек питактан аламыз. Сол, питак. Основной логистлар ғой. Көбісі клиенттер қай қаладан келеді негізі? Әртүрлі, мен Қазақстан бойынша қамтамасыз етемін да, енді өзімнің клиенттеріме перевозканы. Ол әртүрлі қаладан келеді. Белгілі бір мынау қалада жұмыс істеймін деп айтамаймын да, Шымкентте мысалы. Мен өзім Шымкентте тұрғанмын, бірақ мен Алматыда да жұмыс істей беремін. Мысалы, одан бөлек батыс жақта, мысалы Ақтөбе жақтарда да жұмыс істей беремін да. Ол кезде адамдар звондайды да,
қай жердесің деген кезде Шымкенттемін деген кезде сен кәдімгідей отсың ар жақта деп ше бірақ табуға болады. Ол барлығы заңды, таза жұмыс. Ең бастысы көп бұл жұмысқа көп ақша құртудың қажеті жоқ. Сіз жалпы жұмысыңызға не кіреді, не істейсіз? Мысалы сіздерге клиент звондайды. Иә, маған клиент хабарласады. Ол хабарласқан клиент жүгім бар деп айтады. Менде мынау қалада мысалға жүкті тасымалдау басқа қалаға. Сөйтіп біз өзіміздің сол перевозканың құнын есептеп, сол суммасын айтамыз. Келісетін болса, біз оған машина іздейміз. Яғни мен диспетчерім да. Сонда біз интернет арқылы машина тауып береміз соған. Сол клиентке, заказчикке, яғни сол грузын көтере алатын, сол погрузкасы бар, төбеден артатын деген сияқты. Тауып береміз, келісеміз, үстіндегі, яғни сол услугаға біз машина тауып бергеніміз үшін ақша аламыз. Ақша қосасыз. Болады, күніне қанша звонок түседі? Средний, орта есеппен? 20 звонок түседі. Егер мен, мысалы, Шымкенттен Алматыға дейін жүк жіберетін болсам, қанша теңге болады орта есеппен? Шымкенттен Алматыға? Енді салмағына, объемына байланысты болады барлығы. Орта есеппен 100-ден 150 мыңға дейін барады. 150 мың. Одан 150 мыңнан саған таза пайдасы қанша қалады о жерден? 10% қой біздің пайда. Яғни сол 150 мыңнан 15 мың теңге қалады, 10 мың теңге. Енді кемінде 5 мың теңге ғой біздің пайда. Ал телефоннан бірдеңеден көрсете аласың ба? Звоноктар түсіп жатқан или болмаса оборотыңды деген сияқты? Жоқ, біз мысалы түскен ақшаның или бір айға есептеген деген сияқты. Түскен ақшаның 10% бізде мысалы түседі, мына айына түскен ақша, осының сумманың 10%, яғни ол біздің пайда болып есептеледі. Клиенттер мысалы сол кезде мысалы бұзылып, моторы бұзылып жатқан жағдайларда сіздерге логистикасы жауап бере ме или өздеріңіз жауап бересіздер? Өзіміз жауап береміз оған. Сол, оған жауап берген кезде біз өзіміз клиентке айтамыз. Осыны сынып қалдық. Болмаса орнымызға бір машина табамыз, бір сепні иліп соған жібереміз. Амал жоқ енді. Логистер сіздерден қанша процентін ставка алады? Логистер енді договор қалай договор? Бізден үстемейді, енді өздері қалай анақса, енді біз айтқан сенаға біз барамыз. Ұнаса біз барамыз. Ұнамаса енді басқа машина барады. Сонда ғой енді ол. Енді посредник деуге бола ма или посредникке жатпай ма? Жоқ, посредник дегенде бұл жерде ашық сөйлейсіз ғой. Яғни сен жұмыс істеген кезде менің жұмысым осылай, бағасы, перевозканың бағасы осындай болады, ал мен сізге машина тауып берген үшін мынанша ақша, мынанша процент, потому что себебі мысалы логист ретінде біз водительдерге прямой заказчик сияқты боламыз, мысалы мен прямой заказчик ретінде боламын да, мен шығарам груз полный төлеймін мен, мысалы біз договормен жұмыс істейтін болсақ, яғни толық счетный оплату безналичный расчетпен жұмыс істейтін болсақ, біз наличный расчет төлеген сияқты болады да. Біз арқылы ақша өтеді, төлейтін біз, яғни водительдер бізден жұмыс істейді. Прямой. Жұмыста қандай қиыншылықтар болады? Погодные условия қиын болады. Одан бөлек, яғни біздің мысалы жұмысты алатын болсақ, бізге водительдермен яғни келісу, сөйтіп заказчиктің және водительдің екеуінің арасындағы екеуін бірге бір яғни жұмысты атқартқызу керек та екеуіне де. Заинтересованные лица да все. Сол жағынан, яғни кейбір кезде машина техника бұзылып қалуы мүмкін. Груз, мысалы хрупкий грузы болатын болса, оны да алдын ала, яғни келісеміз, сөйлесеміз, оны яғни бұзылып қалса деген сияқты. Ал жолда мысалы сынып атса или болмаса кез келген жағдай болады. Сондай мысалы электричество жағынан тоқ деген сияқты сондай өрт болып кетуі мүмкін, или болмаса жол апаттары болуы мүмкін. Сол кездерде мысалы жүкке кім жауапты болады? Енді ол не себеппен болғанына байланысты. Яғни форс-мажорный обстоятельства деген бар, ол табиғи апаттың кесірінен болатын нәрселер көбінесе. Мысалы жол жабық тұрса, сол жол жаманды болғаннан кейін фураның яғни
құдай сақтасын, бірақ ұшып кетсе жолдан деген сияқты. Оның барлығы қарастырылады да, көріледі, тексеріледі. Сөйтіп белгілі болады, бірақ негізі перевозчик жауап береді ғой. Грузға перевозчик жауап береді, яғни кім грузды жеткізіп жатыр, сол жауап береді. Қарасам, сіз негізі жалғыз өзіңіз жұмыс істейсіз ғой, Иә. Мысалы, диспетчер ретінде звонок сізге келеді. Иә. Сізге мынау қандай құрал бар деп жатқан ғой, ноутбук, телефон, болды, интернет и сөйлеу қабілеті. Сөйлеу қабілеті екі тілді енді білу керек. Қазақша, орысшасынан, иә? Обязательно, орысша, қазақша білу керек. Яғни, құрметті достар, сөйлеуге қабілетіңіз болса, әшейін енді офис болмаса да, әшейін үйде отырып, осы саламен айналысып, жоқ дегенде айына 300 мың теңге табуға болады, дұрыс па? 500 мың. Минимальный. Минимальныйсын мен есептедім ғой. 500 мың теңге. Жақсы, керемет. Қанша адамдар просто барда 4 жыл уақытысын кетіреді и 100 мың, 150 мың, 200 мың теңге айлыққа істейді. Енді ол адамның қатарында өзімізде болғанбыз ғой. Негізі мен өзім түсінігім бойынша қазір өзіміздің Шымкенттің өзінде Алматы, Астана бар пробка. Мынандай көліктер тұратын жерлерге, мысалы, жұмыс істеп жатқан адамдар келіп заказ беруге мүмкіншілік жоқ деп ойлаймын менше. Логисттердің барынша бізге жұмыс істеу қажет деп ойлап отырмын. Я негізі 21 ғасыр ғой, век технологий, век развития. Сондықтан бұрындағыдай мысалға келіп, питақтарға келіп, машина іздемейді қазіргі халық. Ол интернет дамыған заман. Интернет дамыған заман. Сондықтан кәсіпкерлердің барлығы бір звонокпен шешкісі келеді да. Яғни бір жүгі бар болса, ол звондайды бір компания, сөйтіп компания оған сол жүкті апарып береді. Яғни ол да сенімділік, енді сен өзің жүгіңді бір звонокпен біреуге сенімді адамға бересің ғой тек қана, мысалы. Сондықтан питақтарға бұрында адамдар келетін еді, көретін еді оны. Ал қазір компанияң тексеріп шығады сені, яғни юридически таза болатын болса компания, соны жібереді семен. Негізі үйретесіз ба бұл салаға? Болады үйретуге, иә. Негізі менде ойымда бар. Мен бір жылдан асып жұмыс істеп, кейбір ішкі, яғни құпияларын білем бұл жұмыстың бастама жағын. Мүмкін ол бастама шығар қазір мен үшін, бірақ біраз нәрсе білем. Мен өзіме адамды да жинамақшы деп ойлап жатқан өсуге ары қарай. Яғни бұл жұмыста мысалы бір ғана осылай істеп табуға болады ақша. Ары қарай өсуге де болады. Оның өсу жолдары да бар. Қалай, не үшін, қалай оның барлығын үйренуге болады. Бірге өсуге де болады. Яғни үлкен компанияға айналып кетуге де болады. Ондай мүмкіншіліктер. Яғни сізге мысалы біреу келді, мен ақшам бар, болады, мен ақшам бар, мысалы мен оборотқа ақшам бар, давай үлкен жоба жасайық деген ұсыныстар келсе, қандай жауап беретін едіңіз? Жұмыс істетеді ғой. Ал Багер, жастарға деген қандай совет бере аласыз? Қазір бізде студенттер бар, біреулер мысалы болмайтын нәрсемен айналысып жүр да, TikTok деген жаңа болмаса болмайтын бір Counter-Strike ойынға кіріп кетеді. Бірақ қанша возможностьтер өтіп кетіп жатыр да қазірше. Сол қандай кеңес бере аласыз жастарға? Өзінің қазіргі жас уақытын бекер құртпау керек. Сондай кеңес бере аламын. Бекер құртудың қажеті жоқ. Яғни бізді бекер құртып қазір мысалы есімізге түсіріп оны бүйтіп қанша уақыт бекер өтті ғой деп ойланамыз да. Қатты қанша возможностьтер өтіп кетті. Өтіп кетті. Бірақ өмір алда барлығы. Ең бастысы өмір алда. Мұңаймай, яғни ең бастысы араңдағы достарың кітап оқу керек және өмірге благодарный болу керек қой өмірге. Сол кезде өзі келеді өздеріңізге. Қанша үйретесіз? Мысалы адам бір клиент сізге келді, мені үйрет болады. Қанша үйрете аласыз? 300 мыңға үйрете аламын. 300 мың теңгеге. Қанша уақыт шығарылады ақшасын? Енді егер өзі бөлек пайдаланып болса, 300 мың теңге біздің құнымыз болса, ол өзіне ноутбук алу керек. Яғни телефон, екі телефон болғаны дұрыс. Бір телефонмен ыңғайсыз болады. Екі телефон, ноутбук болып,
оқу курсы қанша 300 мың теңге дедіңіз ғой? иә 300 мың теңге. 300 мың теңге. Бірінші айда қанша? Бірінші айда енді кемінде 400-500 мың табуға болады. Сіздің айтқан бірге бірді соны қолданып отыру керек, иә полный, яғни толықтай түсіндіріп беремін ғой. Не қалай болады, қалай жұмыс істеу керек екен. Болды. Алла берекесін берсін кәсібіңізге. Рахмет. Жақсы. Аумин.